мына қазір бүкіл әлем жұртшылығы тамашалап отырған бір фильм бар, ол Ертұғырыл фильмі. Мұны түрік мемлекеті арнайы жоба қылып жасап отырған бірнеше фильм, соның біреуі осы Ертұғырыл фильмі. Оны біздің естуімізше, білуімізше, Ердоған, елбасы Ердоғанның өзі кеңес беріп басшылық жасап отыр деп естейміз. Және керек болатын болса, оның түсіру алаңын бір дивизия әскер күзетіп тұр деген де хабар бар. Мәлім, анығы Аллаға аян. Бірақ қалай болғанда да бұл бір өзге кепті қозғайтын, өзге сырларды шертетін, оның ішінде жаңағы Әкбар шейх атанған Ибн Араби рахметуллаһи алейһи сияқты әулиенің өзінің тікелей жаңағы кейіпкерге айналуының өзі де үлкен сыр жатқан, бір болашаққа сәуле түсіретін тұстары бар фильм. Ал енді осы күллі дүниеге өзгеріс әкелген, кейін бүкіл үш патшалықты бір қолға шоғындырып түркі, парсы, араб әлемін бір тудың астына жинаған осында кескекті ер Ертұғырыл, оның ұлы Осман, оның ұры әкесі Сүлеймен шах сияқты алып тұлғалар туралы фильм, оның бізге қандай қатысы бар деген сауал туады. Мысалы, бұл тарих туралы Шәкәрім Қажы Құдайбердіұлы жазып кеткен кезінде, біздің қазақ тарихшыларының алдыңғы легінде. Ал енді бұл кісілердің тұ ар жағы тұнау сыр бойынан, одан бері келіп кеше Қорқыт атаның ұрпағы оғар жыққаған бастап Маңғыстауға құлап, Маңғыстауды мекендеп қанша жылдар бойына. Әлкей Марғұлан ағамыз, атамыз осы туралы кезінде жазып кеткен Ежелгі жараңыздар кітабында. Ал енді сол Ертұғырылдың әкесі Сүлеймен шах, менің ойымша, осы Маңғыстауда туған. Бұлардың нақты дәлелі, материалдық дәлелі, жиратаулары, қазақтың сөзі бар, қазіргі тілімізде көп оралатын сөз, жер судың аты тарихтың қаты деген. Осы сөздің ақиқатындай болып, мына мысалы сол кешегі оғыз түрік тайпаларының іздері сайрап жатыр Маңғыстауда. Соны жады, қазақтың жады осы бүгінге дейін сақтап жеткізген. Мысалы, анау шетпенің ар жағындағы Аусары, бер жағындағы Жыңғылдының қасындағы Қарқын, бер жағындағы Емір, анау Егдір, Шәудір, Қайлы сияқты жиратауларының бәрі осы сол көне түріктің оғыз бұтағына жататын тайпалардың аттары. Ал енді бұлардың таңбалары да және осы киелі төбекте самсап тұр. Мысалы, тынау Таушықұм ар жағында Емді тауы мен Қаракөбік шүлдірдің арасында бір құпия тұйық бар. Ол тұйыққа адам көлікпен бара алмайды, тауды қиялап жаяу ғана бара алады. Мына Тамшалы сайының тұйығына ұқсас, бірақ бұл жерде су жоқ. Меніңше бір көне ежелгі бір Құдаймен байланыс жасайтын тылсым, бір кеңестер өтетін, құлшылықтар жасалатын жер сияқты. Ол жерде көне таңбалар, қаншама көне таңбалар тұр. Анау арғы сілемдер руналық жазбаларға алып баратын жазулар бар, кейінгі араб жазулары бар. Ал осы таңбалардың ішінде осы Қайлы тайпасының, Ертұғырылдың тайпасының да таңбасы тұр. Мынау Ақтаудан Қараман атаға кетіп бара жатқанда оңға қарай Көкжал деген ежелгі қорған бар, Көкжал қорғаны деген. Сол Көкжал қорғанында да сол жаңағы Қайлының таңбалы таңбасы, Баяндұрдың таңбасы да, басқа да түрік тайпаларының таңбалары тұр. Бұл деген сөз осы қоныста солардың бір кезде жайлағаны, артында іздері қалғанының білдіретті. Ал енді бұның бәрін мен не үшін айтып отырмын? Бұның бәрі осы бүгінгі жайлап жатқан ұрпақ, бүгінгі осы топырақта өмір сүріп жатқан ұрпаққа бір көкірегіне сәуле түсіру үшін керек деп ойлаймын. Себебі анандай күллі дүниеге өзгеріс алып келген, күллі исламға, әділетке, ақиқатқа қорған болған ерлерді туған топырақта құр бос жасап жүру, тек күн өткізіп
ішкенге ма жегенге тоқ болып күн өткізудің өзі күнә ма деген ойларға да ұрпақтың ұғымына сіңіру үшін керек деп ойлаймын. Себебі бес күн жалған бір шырақтың жарығында жалп етіп өшеді де кетеді, ал енді бір артыңда сөнбейтін сенің ұлы ісің мен ұлы арманың қалады. Ол ұлы арманды орындау үшін кешегі тоқ мына тарихтың көне сілемдеріне көз жүгірту керек. Мен мұны жалпы тек қана тереңдеп бармай ақ жалпылама шолып отырғаным осы қасиетті топырақты жаңағы шайтанның шаласын жағатын бір алапес тобырлардың құрдасына айналдырмай сол нұр жүзді ерлердің шын ізбасары болып қалатын ұрпақтың ордасына айналдыру хақ деген мақсатта айтылып отырған әңгіме. Бұл рухтың шырағы біздің жүрегімізде жанбаса, онда тәуелсіздігің де бекер, көшіп жүрген өмірің де бекер, ертең келетін ұрпағыңның да ғұмыры зая. Құдай содан сақтасын бізді. Мен осы үшін айтып отырмын бұл сөзді.